Кейбіреулер айтып отыр, балам вообще оңбайды, барлық жерге апардым деді, молдаға да апардым дейді. Адамның ең бірінші ішіп жеуіне қаралынуы керек осы жерде. Міне, баршаңыз білесіздер, имамы Абу Ханифаның әкесі, бір алманы бір тістеп қойып тұр, қорқты да, кімнен қорқты? Бір түйір алмаймыз, вагондап алма жұты жіберіп отырмыз ғой, ешмеле білмейді ғой. Вагондап жұтып отырмыз ғой, біз вагондап. Қараңызда, бірақ имам Абу Ханифаның әкесі осы бір алманы тістеп қойып, жылап барып кешірім сұрады да, анашал қайран қалды да, баудың иесі. Егер мына алманың иесі кім екен? Мен егесі. Онда егесі болса, сіз разы болыңыз менде, мына тістеп жеп қойдым. Разы емесмін деді да, ананы сынау үшін. Егер маған 6 жыл қызмет қылып беретін болсаң, кейін разымын. Болды деді, қанша болса қызмет қыламын деді да. Қараңызда, сондай пәктіктен имам Абу Ханифа дүниеге келгенде, бізде кітап оқитын бала шықпай жатыр ғой, ойласаңыз.